Бүгін сенің қызың жарық дүниенің есігін ашты. Алла адамға қаласа ұл, қаласа қыз береді. Алла Тағала пайғамбарына саллаллаху алейхи ва саллям 4 қыз нәсіп етті. Қыз тәрбиесі оның анасын таңдаудан басталады. Ана деген бір мектеп. Оны дұрыс таңдаған салихалы ұрпақтың иесі болады. Ана көрген тон пішеді емес пе? Иман игі жардың басты өлшемі. Қызына мейірім етпегенге Алла мейірімін төкпейді. Оның жолы жіңішке, тәрбиесі нәзік. Әйел баласын шыныға теңеген Алла елшісі. Әлдейін әдемі әңгімеге ұлассын. Ізгі аналарды үлгі етіп қиссалар айт. Ұлы Абай да ұлжандай ізгі анадан туған. Ұйықтар алдын Құран оқып дем салуды әдетке айналдыр. Үнемі Алланың кемел сөзімен шайтаннан және балаңа көз тиюден сыйын. Үйге келсең, сыйлықты алдымен қызыңа бер. Қыз жат жұрттық болған соң, қызыңды қияға қондыру негізгі міндетің. Бақытты болуың қаласаң, қызыңды мэр болуға емес, жар болуға тәрбиеле. Алла Тағала қызға ана болудан артық нығмет сыйламаған. Жасында иманды болған қыз өскенде өнегелі анаға айналады. Тәрбиені теледидарға табыстамауға тырыс. Қызың кімге қарап бой түзеп жүр, оны қадағала. Қызың өссе, қызы тәрбиелімен ауылдас бол деген дана қазақ. Қызды қырық үйден тыйған бабалар. Оның жатар орны ұлдарыңнан бөлек болсын. Қызды көрсе қыздардан қызғану құлшылық. Асыл тас ашық болса, ұрлағысы келетіндер көбейеді. Ал ару қыз ашық болса, қорлағысы келетіндер көбейетінін ескер. Орамал иманның қабы. Қажетін тек Алладан сұрауды санасына сіңір. Тәлім тағылымды болу үшін ұстаз ұлағатты болуы керек. Фатимадай қыз керек болса, пайғамбардай әке бола біл. Ата-ананың әр сөзі қыз тәрбиесінің кірпіші екенін есте ұстап.